Облыстық мамандандырылған ауданаралық әкімшілік сот былтыр әкімшілік істерді қарау кезінде 32 мәжбүрлеу шарасын қолданған. Бұл шара қолданылған адамдардың барлығы мемлекеттік органдардың басшылары. Мәселен, былтыр 17 лауазымды тұлғаға, оның ішінде 4 аудан әкіміне, 6 мемлекеттік орган басшысы мен 3 жеке сот орындаушыға ақшалай өндіру шарасы қолданылған. Олар заңға сәйкес 10 және 20 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл төлеген. Жалпы сомасы 1 миллион 656 мың теңге. Жалпы лауазымды тұлғаларға айыппұл соттың сұрауы бойынша тиісті құжаттарды сотқа ұсынбағандығы үшін қолданылады. Жазбаша өндірісте 74 әкімшілік іс қаралып, мемлекеттік және жоғары органдарға 30 жеке ұйғарым шығарылды. Былтыр облыстық мамандандырылған ауданаралық әкімшілік сотына 699 талап арыз түскен, оның 353-і қайта қаралған. Бізде 144 шешім шығарылған осы 23 жылы. Оның ішінде 99-ы қанағаттандырылып отыр, 45-і қанағаттандырудан бас тартып отырмыз. Бұл дегеніміз 68%-ді құрайды. Осы қанағаттандырылған осы көрсеткіштің ішінде қанағаттандырған талап арыздар. Бұл дегеніміз жоғары көрсеткіш көріп отырсыз ба? Енді бұл дегеніміз мемлекеттік органдар осындай 68%-дің ішінде жеңіліп отыр сотта.